Армысыз көрермен, эфирде 24 кезет арнасының жаңалықтары жарияша. Мен Алия Шермағанбет, сурда отармада Самал Жантемір. Қазақстан мен Италия арасындағы тауар айналымы таяу жылдары 20 миллиард долларға жетпек. Мұны мемлекет басшысы айтты. Италияға ресми сапармен барған Қасым Жомарт Тоқаев осы елдің президенті Серджо Маттареллмен келіссөз жүргізді. Мемлекет басшысы Еуропа одағындағы сенімді серіктестеріміздің бірі. Италиямен қарым-қатынас ұзақ уақыттан бері өзара тиімді сипатта дамып келе жатқанын жеткізді. Өзара сауда-саттық көлемі 14,5 миллиард доллардан асты. Таяу жылдары елдеріміз арасындағы тауар айналымы 20 миллиард долларға жетет деп сенеміз. Италия Қазақстан экономикасына қаржы салған басты инвесторлардың бірі. Біздің нарықта 300-ге жуық италиялық компания жұмыс істейді. Соның ішінде Eni кәсіпорында бар. Eni көшбасшы компания. Біз екі жақты қатынастардағы жетістіктерді жоғары бағалаймыз. Біз олардың жұмыс істеуі үшін қолайлы жағдай жасауды одан әрі жалғастыра береміз. Дегенмен экономика бағытына ғана емес, мәдениет, туризм сияқты басқа да көптеген саладағы ынтымақтастықты дамытуға тың серпін беру қажет. Қазақстан мен Италия арасындағы ынтымақтастық өте табысты болатынына сенімдімін. Кездесуде Қазақ президенті өзара мүддені көздейтін мәселелерді, атап айтқанда экономикалық байланыстарды дамыту және екі елді өркендетуге бағытталған ынтымақтастықты нығайту, сондай-ақ халықаралық өзекті мәселелерді шешу жолдарын талқылауға ниетті екенін атап өтті. Сонымен қатар тараптар Қазақстан мен Орталық Азияның Еуропа одағымен арасындағы ынтымақтастықты дамыту жайын талқылап, көлік және логистика саласындағы өзара тиімді ықпалдастықтың, нақтырақ айтқанда Транскаспий халықаралық көлік бағытын өркендетудің келешегі зор екенін атап өтті. Жоғары деңгейде өтіп жатқан бүгінгі сапар Қазақстан мен Италия арасындағы кең ауқымды ынтымақтастықты одан әрі нығайтуға екі тараптың да мүдделі екенін білдіреді. Біздің ықпалдастығымыз мәдениет, экономика, саясат секілді түрлі бағыттарды қамтиды. Біз осы қарым-қатынасты дамытуға ниетті екенімізді нақтылағым келеді. Президент мырза, қош келдіңіз. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың Италияға сапарын кәрі құрлықтағы басылымдар жарыса жазып жатыр. Олар екі ел арасындағы саяси және экономикалық байланыстың нығаюы ынтымақтастыққа жаңа серпін береді деп жариялады. Мысалы, Nova News басылымы Италия Орталық Азия мен сауда айналымын күшейтуге басымдық береді деп жазды. Ал қос алпауыт елмен шекаралас жатқан Қазақстан Еуропамен достық қарым-қатынасты жандандыруға ниетті делінген. Соның ішінде Италиядан инвестиция тарту жұмыстары жалғасады. Анкронос сайты да осы іссапар аясында Қасым Жомарт Тоқаев италиялық жетекші компаниялардың топ-менеджерлерімен кездесетінін жазып, инвестициялық келісімдер жасалатынын жариялады. Ал Vision and the Global Trends сайтындағы мақалада Қазақстан президентінің ресми сапары энергетикалық секторды дамытуға деген нық қадамдар екені жазылды. Сондықтан екі ел өзара энергетикалық жобаларды жүзеге асыруға кең жол ашу мүмкін делінген. Қазақ пен Италия қарым-қатынасы бүгін біздің тірек етіп алып отырған тақырыбымыз. Сол себепті екі ел арасында жүзеге асып жатырған жобалар жөнінде әлі де тарқатып айтатын боламыз. Италиялық инвесторлар Ақтөбе облысының жасыл экономикасына 69 миллиард теңге бөлді. Қазір аймақта елімізде баламасы жоқ жел электр станциясы жұмыс істеп тұр. 23 жел турбиналарынан тұратын нысанның жалпы қуаты 96 мегаватт. Жел турбогенераторлары жылына 200 гигаватт сағатқа дейін электр қуатын өндіреді. Она способна обеспечить порядка 37 тысяч. Жел турбиналары 37 мың үй шаруашылығын электрқуатымен қамтамасыз етуге қауқарлы. Өндірілген энергияның барлығы энергетика туралы заңға сәйкес тасымалдаушы компанияларға беріледі. Одан әрі облыс тұрғындары мен өндіріс орындарына жеткізіледі. Қазақстан мен Италия арасындағы экономикалық байланыстың көрнекті үлгісі ретінде Қостанайда ауыл шаруашылық тракторлары мен комбайндарын бірлесіп шығару жобасын айтуға болады. Екі жақты келісімге 2021 жылдың наурыз айында қол қойылды. Италияның трансұлттық компаниясын еліміздің өндірістік мүмкіндігі, инвестициялық тартымдылығы қызықтырған.
Былтыр Қостанай зауытынан Қазақстанда Италия мен бірігіп жасалған атаумен 250 техника шығарылды. Жоғары сапалы, еуропалық стандартқа сай комбайн, тракторлар тұтынушылар арасында жақсы сұранысқа ие. Аталған жобаның арқасында ауыл шаруашылық техникасын өндірудің жергіліктендіру үлесі артты. Сонымен қатарына машина жасау саласындағы өнім өндірудің номенклатурасын арттырылды. Онымен қоса тағы да айта кететін нәрсе, ол жоба аясында 50-ге жуық жұмыс орны құрылған болатын. Сол өндірістік әлеуеттіктің дамуымен қатар, мұнда біздің отандық машина жасау саласындағы мамандар шетелдік әріптестерінен мол тәжірибе алған болатын. Ел аумағына қауіпті тауарлардың кіріп кетуі, инфекциялық аурулардың сырттан келуімен оның таралуына тосқауыл қойылады. Бүгін Сенатта атымды ұйымына қатысушы мемлекеттердің аумақтарын санитариялық қорғау саласындағы ынтымақтастық келісім ратификациялау туралы заң мақұлданды. Ол ТМД-ға мүше мемлекеттер азаматтарының санитариялық эпидемиологиялық салауаттылығын қамтамасыз етуге бағытталған. Құжатта тараптардың бірін-бірі жедел хабардар ету, эпидемияға қарсы шараларды жүргізуде практикалық және техникалық көмек көрсету міндеттемелері айқындалған. Келісімді ратификациялау аса қауіпті аурулардың туындайтын төтенше жағдайлардың алдын алуға мүмкіндік береді және еліміздің халық денсаулығына оң септігін тигізеді деп күтілуде. Жалпы заңды қабылдау теріс және өзге де жағымсыз әлеуметтік экономикалық және құқықтық салдарға әкеп соқтырмайды. Қазіргі еліміздің құзырлы органдарында 1999 жылға дейін шетелдік азаматтар асырап алған қазақ балалары жайында ақпарат жоқ. Мұхит асып кеткен ұл-қыздарымыздың мәселесін сенатор Дархан Қыдырәлі көтерді. Статистикаға қарасақ, сәбилерді өз тегіне жаздырып, елшілікпен байланыс түзіп, ізім-ғайым жоқ болғандар да аз емес. Мәселен, Африкаға кеткен 30 баладан Америкадағы 104, Бельгиядағы 113 баладан хабар жоқ. Оңтүстік Африка, Кения, Филиппин, Мексика, Мальта, Аргентинаға кеткен 120 баланың санатын анықтау керек дейді депутат. Бала құқықтарын қорғау саласындағы өкілетті орган болып саналатын оқу ағарту министрлігінің мәліметіне сүйенсек, конвенцияға қол қойғалы бері шетелдік азаматтар 158 баланы асырап алған. Соның ішінде 13-19 жылдары 157 бала шетел асса, соңғы 4 жылда бір бала сыртқа шыққан. Көрсеткіштің күрт төмендегені әрине қуантады. Конвенцияға қол қойғанға дейін 99-2011 жылдар арасында шетелдіктер 8805 баланы асырап алған. Өкінішке қарай есеп бермейтіндер де аз емес. Оңалту орталықтарындағы мұғалімдердің жалақысы аз. Арнайы білім алушыларға жағдай жасалмаған. Бұл мәселені бүгін Сенат қабырғасында депутат Талғат Жүнісов көтерді. Айтуынша, бұл түркізде мектеп мұғалімдерінің жалақысы 30%-ға өскен. Ал мүгедектігі бар балаларға білім беретін 20 мыңнан астам мұғалім назардан тыс қалған. Сондықтан бұл салада маман тапшылығы байқалады. Кадрлар арнайы балабақшалар мен мектептерге де жетіспейді. Республика бойынша 11 өңірде 29 арнайы мекеме ашылу керек. Себебі 24 мыңнан астам ерекше бала кезекте тұр. Айта кетейік, елімізде 188 мың бала арнайы күтімді қажет етеді. Оның 55 мыңы мектеп жасындағылар. Арнайы балабақша мен мектептерде оқыту сапасы дұрыс бақыланбайды. Интеллектісі бұзылған балалар арналған мектеп түлектерін жұмысқа орналастыру деңгейі өте төмен. Бұдан бөлек арнайы педагогтардың, әсіресе сурды мен тифло педагогтардың тапшылығы мен олардың біліктілігін арттыру курстары жетіспейді. Бүгінгі таңда арнайы мектеп-интернаттардың материалдық базасы әлсіз, жабдықтау нормаларына сәйкестігі тек 40% ғана құрайды. Қазіргі кезде сапалы контент пен сериалдардың мазмұны қоғам үшін аса маңызды. Бұл туралы мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин бүгін Алматыда Қазақстан және Хабар телеарналарына телехикая түсіретін продакшн компаниялардың өкілдерімен кездесуінде айтты. Жиынға сериал өндіретін 13 компанияның продюсерлері мен режиссерлері қатысты. Мемлекеттік кеңесші отандық нарықта сериал индустриясы жаңа қарқынмен дамып келе жатқанын атап өтті. Сонымен қатар тәжірибелі продакшндар көбейді.
Үлкен аудитория жинайтын сапалы өнімдер артқан. Креативті индустрияға мемлекет тарапынан қолдау ретінде биыл салық жеңілдігі бекітілді. Мемлекеттік кеңесші бұл жұмыс болашақта да жалғасатынын жеткізді. Продакшн компания өкілдері кинопрокат және шетел нарығына шоу бағыты бойынша мәселелерді көтерді. Алматы әуежайының жаңа халықаралық терминалы маусым айында іске қосылатын болды. Бүгінде құрылыс жұмыстарының 87% аяқталған. Жоспар бойынша инфрақұрылым жыл сайынғы жолаушылар тасымалын 14 миллионға, ал жүк тасымалын 100 мың тоннаға жеткізуге септеспек. Бұл жайында үкімет басшысымен кездескен мердігер компания президенті Серкан Каптан айтты. Алихан Смайлов еліміздің көлік-логистика әлеуетін арттыруға үлкен көңіл бөлінген атап өтті. Жаңа терминал саладағы қызмет сапасын арттырып, жайлықтың жоғары деңгейін қамтамасыз етуге тиіс, деді ол. Қосымша құн салығының мөлшерін 12-16%-ға дейін өсіру отандық өңдеу өнеркәсібінің табысы мен бәсекелестік қабілетін төмендетіп жібереді, дейді мамандар. Бүгін мәжілісте жаңа салық кодексінің жобасы талқыланды. Ондағы толықтырулар мен өзгерістер 2025 жылдың қаңтар айынан бастап күшіне енеді. Қазақстан әлі импортқа тәуелді және қосымша құн салығының өсуі көптеген тауардың бағасына кері әсер етуі мүмкін. Елдегі 2 миллион кәсіпкерлік субъектісінің 5% ғана өндіріспен айналысады. Оларға қосымша жеңілдік қажет, дейді ұлттық кәсіпкерлік палатасының өкілдері. Поскольку вот это налоговое бремя сегодня загоняет. Біз салықты жеңілдетуге қатысты депутаттық сауал жолдадық. Өйткені бизнес өкілдеріне ауыртпалық түсіп жатыр. Біз бірыңғай салық енгізіп, мөлшерін 3-5% қылуды ұсындық. Сонда ғана кәсіпкерлік саласына қолдау көрсете аламыз. Алматыдағы бау-бақша бірлестіктері жарыққа жарымай отыр. Қалаға қосылғанына 10 жыл болған кемпір қосақ, геолог, қарғалы, жайлау және ардагер саяжайының тұрғындары үнемі өше беретін. Кернеуі тұрақсыз электр қуатының зәресап болған. Оған қоса ауызсу да жиі тоқтап қалады екен. Тозығы жеткен желілерді жаңартуды сұраған тұрғындардың талабы қашан орындалмақ? Толығырақ тілші материалында. Бұл бау-бақша бірлестіктер бұрын Алматы облысының Қарасай ауданына қараған. 2014 жылы шаһардың шекарасын кеңейту туралы бұйрық шығып, бұл жерлер Наурызбай ауданына қосылады. Қалалық инфрақұрылымның қызығын көреміз деген тұрғындардың арманы әлі орындалмай келеді. Әсіресе электр жарығы жиі сөнеді. 2020 жылы тозығы жеткен электр желілері сот шешімімен иесіз деп танылып, қала балансына өтіпті. Бірақ одан да қайыры болмады, дейді тұрғындар. Мұның бәрі өте қауіпті. Қара, бір столбының үстінен бір проводтың үстіне екінші провод жүріп жатыр. 220 вольт, но класса, мына жерде кішкентай балалар жүреді. Тоғыр бөлтіруі де мүмкін. Енді ол алдын-ала алып, осыны қарап жөндеу керек қой. Үйлердің саны артқан сайын тартылған сымдар да көбейіп, шіріген бағандар қисайып кетіпті. Электр желісі жүктемені көтере алмаған соң жарық жиі өшеді екен. Қосылған күннің өзінде кернеуі тұрақсыз. Бір ай свет болған жоқ, оның алдындағы біз көніп қалдық бәріне. Бір ай свет болған жоқ. Не телевизорымыз күйіп кетті, холодильник күйіп кетті, бәріміз көршілер бір-бірімізге жазып жатырмыз, біреуі банияда тұрып жатырмыз, біреуі тағы да көршілердің үйіне кетіп қапты. Тозығы жеткен бағандар мен сымдарды қаладағы жарыққа жауапты компания өз балансына қабылдаудан бас тартыпты. Өздері ауыстырайын десе, тұрғындардың шамасы келмейді. Әйтеуір аудан әкімдігі қаражат бөлетін боп шешті. Сейчас получается 100 бағанды жөндеп орнын ауыстыру керек. Тұрғындардың қалтасы көтермейтін болған соң жергілікті билік жауапкершілікті өз мойнына алды. Коммуналдық балансқа өткізу жұмыстары осы жылдың күзіне дейін шешіледі. Әзірге бұл желілерге Алатау жарық компаниясы қызмет көрсете бастады. Бау-бақша тұрғындарының тағы бір проблемасы таза ауыз су. Қазір тау суын қолданады. Ол аязда қатып қалады, жаз болса жетпейді немесе лайданып кетеді екен. Аудан әкімдігінің өкілі жаңа су құбыры тартылғанын, жазда орталық су тазарту стансасына қосылатынын айтты. Аршын Кемелжан, Кенжамраев, 24 кезет, Алматыдан. Елімізде көлік тізгіндегендер заңды жиі бұзады. Мәселен, Орал болар былтыр жылдамдықты 4 миллион рет асырып, 2 миллион рет арнайы белгілерді елемеген. Бұл туралы Ішкі істер министрлігінің өкілі Қайсар Сұлтанбаев мәліметті. Сондай-ақ 300 мыңнан астам жаяу жүргінші де жол ережесін бұзған. Дегенмен, өткен жылмен салыстырғанда тіркелген деректер саны 20%-ға төмендепті. Ауыр сол құқық бұзушылықтар болып жатса,
Ол жерде тек қана айыппұл салу емес, мынау жүргізуші куәлігінен айыруға дейін және де қамауға алуға дейін шаралар қолданып жатады. Ал енді ұсақ түйек жол ережесін бұзу фактілері кезінде, ол кезде осы предупреждение деп жатамыз ғой, ескертумен де шектелу әкімшілік кодексінде көзделген. Соның бірі мынау 620 бап. Қазақстандық құрылысшылар құрылыс кодексінің жаңа жобасына наразы. Олар құжатта олқылықтар көп деп отыр. Нақтырақ айтсақ, жаңа жобада сәулет құрылысы мен қала құрылысына тиесілі нормалар біріктірілген. Ал сала өкілдері бұрынғы сәулет заңы сол күйінде қалу керек дейді. Жауапты министрлік сараланған құжатта шетелдік тәжірибе ескерілді деп отыр. Тараптардың уәждерін тілшіміз тыңдап қайтты. Жаңа құжат төңірегіндегі қордаланған мәселе бойынша құрылыс саласы өкілдері бас қосты. Атамекен кәсіпкерлер палатасына жиналғандар қызметті жүйелеуге арналған кодекс проблеманы шешпеді. Керісінше жағдайды қиындатты деп отыр. Оған қоса құжат әзірлегенде пікірлері ескерусіз қалған. Сәулет құрылысы мен жаңағы қала құрылысы деген екі түрлі нәрсе. Қала құрылысына басқа бір кодекс жасау керек. Қала құрылысының кодексі ол жердің, қалалардың жаңағы зонированиесін соны реттейтін заң болу керек. Сол нақты түсініксіз бізде бұрынғы заң, жаңағы сәулет заңы қалу керек. Кәсіпкерлер бұл кодекс құрылыс жобаларын сараптау нарығын ашық түрде монополиялауға әкеп соғады деп алаңдаулы. Себебі осыған дейін бұл жұмыстарды мемлекеттік емес ұйымдар атқарып келген. Енді сараптау нәтижелерін мемлекеттік ұйым бекітеді. Противоречит друг другу. Заңның баптары бір-біріне қайшы келеді. Ал құрылыс саласының мамандарын сертификаттауда өзін-өзі реттеуші ұйымға беру туралы ұсыныс тіпті ақылға сыймайды. Мұндай нәрсе әлемде жоқ. Лицензия беру болса, бұрынғыдай жергілікті атқарушы органдардың құзыретінде қалып отыр. Салдарынан лицензия алып беремін деген жарнамалар хабарландыру сайттарында қаптап жүр. Жалпы заң жобасын әзірлеу барысында дамыған елдердің тәжірибесі де мүлдем ескерілмеген. Өнеркәсіп және құрылыс министрлігі болса, нормаларды енгізу барысында шет мемлекеттер тәжірибесін ескердік деп отыр. Құжат негізінен апаттардың алдын алу мен құрылыс саласын жақсартуға бағытталған. Жаңа заңда жеке сараптама ұйымдарын мүлдем алып тастау деген бап жоқ. Тек нысандардың маңыздылығына қарай мемлекеттік және мемлекеттік емес сараптамаға жатады деп бөлінеді. Мәселен, 5 қабаттан жоғары және халық көп жиналатын ғимараттардың жобаларына тек мемлекеттік сараптама жасалады. Бұл қауіпсіздік үшін қажет. Өйткені талай нысандардың қабырғасы құлағанын көз көрді. Бұған қоса атамекен палатасы тарапынан 108 ұсынысты саралапты. 34-ін қабылдаған көрінеді. Цифрландыру мәселесіне үлкен көңіл бөлінген болатын, сонымен қатарына қазіргі заңнамада жоқ нормалар бұл сейсмика байланысты төзімді және халыққа және немесе осы құрылысын салып жатқан нысандарға оның қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған жаңа нормалар және мына тұрғын үйлерді жалпы дербес емес осы микрорайон аула дейміз соларды игеру мақсатында жалпы солардың кешенді игеру мәселелерді соған да көңіл бөлінген болатын. Құрылыс төңірегінде қанша дау болса да бұл әлі тоқ етер емес. Құрылыс кодексі күнігеше мәжіліс қарауына жіберілді. Енді депутаттар оны талқылап, одан әрі пысықтайтын болады. Сондықтан жобаға өзгерістер енуде ғажап емес. Даналиева, Айбек Ақшолақов, 24 кезет. Қоғамда вейпке құмарлық басылмай тұр. Үкіметтік емес ұйымдардың бірі мәселені зерттеп сауалнама жүргізген. Нәтижесі көңіл көншітпей. Астана мен Алматы сияқты үлкен қалаларда сауалнама қатысқан жасөспірімдер мен жастардың 80%-дан астамы вейп сатып алатын айтқан. Қоғамдық қор былтырдан бері вейпсіз жастар жобасын жүзеге асырып келеді. Қоғам белсенділері бұл бағытта заңды қатаңдату керек деп санайды. Қазір вейп дүкендердің саудасы қызып тұр. Біздің елде 21 жасқа толмаған азаматтарға сатуға тыйым салынған, бірақ бұл шектеу сақтала бермейді. Әйтпегенде электронды темекілер оқушылардың қолына тимес еді деген пікір бар. Айта кетсек, әлемде 25 мемлекет вейпті сатуға заңмен тыйым салған. Қолданыстағы заңнамада осы мәселемен айналысатын органдар тарапынан жауапкершілік пен бақылауды арттырудың жалпы тенденциясы ғана бар. Жоба аясында ішкі істер органдары мен вейп-шоптар бойынша 40-қа жуық бірлескен рейд жүргізілді. 21 жасқа толмағандарға вейп сату туралы талаптарды бұзғаны үшін 14 әкімшілік хаттама жасалды. Сондай-ақ бірнеше қалада семинар өткіздік.
Каспий теңізі мен Қаракөлге қыстауы тиіс аққулардың құс тұмауынан қырылуы қалыпты жағдай. Алматылық орнитологтар осындай мәлімдеме жасады. 90 айынан бері Маңғыстау облысы аумағынан мыңнан астам құстың өлексесі табылды. Мамандардың пікірінше, сарқынды сулардың құйылуы көлдердің биохимиялық құрамына әсер етпейді. Құс тұмауы үйрек пен қаз сияқты үй құстарына жұғуы мүмкін. Мұның алдын алу үшін вакцина салдыруға жетпейді мамандар. Жалпы соңғы айларда облыс аумағына 50 мыңдай аққу ұшып келген. Олардың 2% тұмаудан қырылды деген қорытынды жасалды. Вирус птичьего гриппа, он ориентирован на определенные виды. Вирус әдетте құстардың белгілі бір түрлеріне таралады. 2015 жылы құс тұмауы бұйра бірғазанда табылды. Алайда бір жерде мекен ететін қызғылт бірғазанға әсер етпеді. Демек, Қаракөлде аққулардың өлімі ерекше жағдай емес. Негізінен жас құстардың өлгенін көріп отырмыз. Бұл табиғи процесс. Құс тұмауын жұқтырудың шегі өткеніне қарамастан, аққулардың өлекселері әлі де табылуы мүмкін. Сол себепті дертті үй құстарына жұқтырудың алдын алу маңызды. Тайландта пиротехника зауытындағы жарылыстан қаза тапқандардың саны 23-ке жетті. Құрбандардың бірінің мүрдесі әлі күнге табылған жоқ. Алдын ала мәлімет бойынша опат болғандардың 16-сы әйел, 7-і ер адам. Олардың қатарында зауыт қожайының әйелі мен баласы да бар. Әзірге қайғылы оқиғаның неден болғаны белгісіз. Дегенмен зауыттың лицензиясы болмаған дегенде дерек бар. Мен жайды анықтау үшін ұзақ уақыт қажет болу мүмкін дейді билік өкілдері. Ал жапа шеккен отбасыларға 8400 ақш доллары көлемінде өтемақы төленеді. Оқиға орнында тірі жан қалмаған. Сол себепті жарылыстың қалай, не себепті болғанын болжау қиын. Бір ғана жолы сот медициналық сараптама жүргізу. Пәкістан Иранға соққы жасады. Иранның Сестан және Белуджистан провинцияларының саяси және қауіпсіздік істер жөнінде орынбасарларының айтуынша, бүгін Пәкістан Сереванды бірнеше зымыранмен атқылады. Соның салдарынан 3 әйел мен 4 бала қаза тапты. Билік өкілдерінің хабарлауынша, опат болғандардың ешқайсысы Иран азаматы емес. Айта кетсек, бір күн бұрын Иран Ислам Республикасы Пәкістан аумағындағы сунит содырларына шабуыл жасап, 2 бала қаза тапқан болатын. Осы оқиғадан соң ресми Пәкістан қарымта соққының ауыр болатынын ескерткен еді. Ал Израиль әскері Ливанның оңтүстігіндегі Хизболла қозғалысының бірқатар нысанына зымырандармен соққы берді. Соның салдарынан Хизболланың 2 әскері қаза тапты. Тағы 6 тұрғын жарақат алған. Шабуылға жауап ретінде Хизболла тобы артынша Израильдің солтүстігін атқылады. Артиллериялық қарудың біреуі тұрғын үйге түскен. Зардап шеккендер мен көз жұмғандар туралы әзірге ақпарат жоқ. Шымкентте 9 залдан тұратын ең үлкен кинотеатр ашылды. Соңғы үлгідегі озық технологиямен жабдықталған кинозалдар Кинопарк, Кинеплекс сервис компаниясының ауқымды жобасына айналды. Лазерлік залдың ресми ашылуына танымал актерлер мен өнер майталмандары қатысып, киносүйер қауымға мерекелік көңіл күй сыйлады. Шымкент Сити Мол сауда орталығына келушілер шат-шадман. Мұндағы кинотеатрдың ресми ашылуына жиналғандар үшін тегін попкорн таратылып, киногерлермен кері байланыс орнат, эстрада әндермен түрлі ойын-сауықтық бағдарлама салтанатты іс-шараның шырайын кіргізді. Кинотеатр бір мезгілде 950 көрерменді қамтиды. Фильмнің жарқын бейнесін анық әрі сапалы көрсету үшін үлкен экрандар орнатылып, әсерлі дыбыстық жүйемен қамтылды. Ұлттық рең алған заманауи залдар түрлі артықшылықтарға ие. Лампылық кинопроекторлерге қарағанда, олардың жарықтығы, сосын көрген киноларда түсі барлығы өте айқын және де жоғары болып келеді. Бұл біздің жаңа форматтағы кинотеатрлар. Ресторанмен бірге комфорт зал және стандарттық залда кинозалдар. Салтанатты іс-шараға жиналғандар үшін «Жыным сол» екі фильмінің арнайы көрсетілімі ұйымдастырылды. Киноның басты рөлін сомдаған актерлер көрерменді құттықтап кинотеатрдан алған әсермен бөлісті. Айтар ойы көп бұл киноның.
қазіргі жастарға көптеген құмарлық ойындарға мына кинода айтар бар, мағынасы бар. Сондықтан келіңіздер, Шымкент қаласының тұрғындарын баршасын шақырам осы Кинопрекс 9-ға. Орталық Азиядағы ең ірі кинотеатрлар желісінің Қазақстан аумағында 26 экранды кинотеатр бар. Оның 4-теуі Шымкентте орналасқан. Ал Кинопрекс 9 лазерлік кинозалы солардың ішіндегі ең үлкеніне айналды. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Нұрмахан Бекмұратов, 24 кезет, Шымкент. Осылыққа дейін келіп түскен ақпараттар легі осылай болды. Лайым тек жағымды жаңалықтардың жаршысы болайық.